Сәлеметсіздер ме балалар, сабағымызды бастаймыз. Бөлімі көшпелілер мәдениеті. Сабақ тақырыбы көшпелілер салтанаты. Сабақтың мақсаты фразеологизм, мақал мәтелдердің эмоционалды мәнін, көркемдік ерекшеліктерін түсініп қолдану. Сіздердің назарларыңызға суреттер ұсынамын. Суреттерге қарап, сұрақтар төңірегінде ойланыңыздар. Суреттерден көшпелі тұрмысты айқындайтын детальдарды суреттей аласыз ба? Әрине, балалар, суретке назар салған болсаңыздар, төрт түлік мал, керуен, киіз үй, жайлау, күздеу, кемешекті әже, көш салтанаты, көш көлігімен, мал түлігімен қызықты сияқты сөздер мен сөз тіркестерін осы суретке қарап қолдануға болады. Демек, біздің халқымыздың көшпелі тұрмысы төрт түлік малмен, көшіп қонуға ыңғайлы киіз үймен, жыл мезгілдеріне сәйкес қоныстармен тікелей байланысты. Жайлаудан күздеуге, күздеуден қыстауға, қыстаудан көктеуге өткен көш салтанатының өзі керемет ғажайып көрініс десе де болғандай. Балалар, негізгі бөлімде сіздерге тақырып аясында шағын мәтін ұсынамын. Мәтінді түсініп тыңдай отырып, арнайы тапсырмаларды орындауға дайын болыңыздар. Ол үшін алдымен сабақ барысында кездесетін ұғымдарға түсіндірмелі сөздік жұмысын жасаймыз. Фразеологизм. Орнын өзгертуге болмайтын тұрақты сөз тіркесі. Бірнеше сөздердің тіркесуінен жасалады. Барлығы бірігіп, бір мағына береді. Мысалы, тайға таңба басқандай. Анық, айқын дегенді білдіреді. Сөздердің эмоционалды мәні. Сөздердің қоршаған болмысқа адамның түрлі көңілін еліктіру мақсатында қолданылуы. Салтанат. Көркемдік мәтінде шеруідегі жарасымдылық ұғымында қолданылады. Енді оқушылар, тыңдалым мәтін назар салып тыңдаймыз. Көшпелілер салтанаты. Шілденің бас кезеді. Ош еті мен бош еті, ат шаптырым күміс толқынды, ақ көлдің кең алқап жазира даласы, ат бауырынан келген көк шалғынға бөленген. Көлдің солтүстік алқабында қонақтарға арнап, ақ киізден басылған 12 қанат 300 үй тігілген. Іштері Самарқанд пен Бұқарадан 9 керуенмен тасылған қырмызы қызыл кілем. Дүрия, торқа жібекпен тысталған мамық жастық, түбіт көрпелермен безенген. Алыстан көгілдір тартып көрінген жасыл шалғында көк теңіз үстінде шыққан ақ шағаладай, сүттей аппақ киіз үйлерді 3-4-тен қосарлап тіккен хан ордасы. Көлдің оңтүстік алқабында хан ордасына жақын уәзір жош ұрпақтарының ақ шатырлары мен ақ боз үйлері. Әсіресе, солардың ішінде ортадағы 12 қанат ақ боз үйдің басына ақ жала орнатқан. Қатарлас тұрғызылған ойулы төрт киіз үй Жәнібек пен Керей сұлтандардың ордасы. Бұлар өзінің еңселі мүсіндерімен алыстан ақ ерекше көзге түседі. Ас басталғалы 7 күн болған. Алғашқы күні осы арадан көшкен ел көзді ашып жұмғанша жетер Арғынаты тауының ең шетіндегі шойынды көлден жіберілген 300 сәйгілік жүйріктен Әбілқайырдың тарлан көгі оқ бойындай озып келген. Атқа шапқан ханның 7 жасар немересі Шақ Будақ Сұлтанның баласы Мұхамед-Шайбанидың өзі еді. Түйе жарыс. Қатын күрес, бәр аяқталып, бүгін астың ең қызығы жыраулар айтысы басталған. Айтыс төрешісі 100-ден асқан ұлы жырау Асанғайға. Бас бәйгеге Қыпшақтың ұлы жырауы Қазтуған мен Арғынның ақиығы Сыпыра жыраудың ұрпағы Қотан тайшы түспек болды. Енді оқушылар мәтін бойынша жұмыстарға көшелік. Бірінші тапсырма – көркемдік галереясы әдісі. Мәтіннің көркемдігін танытатын сөздерді абзацтар арқылы тауып, белгілеңіздер. Бұл тапсырманы орындау барысында сіздерге берілген бағалау критерийі мен дескрипторды негізге алсаңыздар болады. Бағалау критерийі. Мәтінді негізге ала отырып, галереяны толықтыр. Дескриптор.
мәтін мағынасын түсінеді, абзацтарды ажыратады. Көркемдікті танытатын сөздер тобын табады. Орындаған жұмыстарыңызды тексеру парағымен тексеріп көрейік. Бірінші абзац. Ош еті мен бош еті ат шаптырым. Кең алқап жазира дала. Ақ шағаладай сүттей аппақ киіз үйлер. Еңселі мүсіндер. Екінші абзац. Көзді ашып жұмғанша жетер. Айтыс төрешісі. Жүзден асқан ұлы жырау. Арғынның ақиығы. Екінші тапсырма – сәйкестендіру. Мәтіннен алынған сөздер мен сөз тіркестерін эмоционалды мәніне, көркемдік ерекшелігіне қарай сәйкестендіріңіз. Сіздердің назарларыңызға екі бағандағы сөздер берілген. Бірінші бағанда мәтін бойынша алынған сөздер мен сөз тіркестері, екінші бағанда эмоционалды мәні, көркемдік ерекшелігі берілген. Бұл тапсырманы орындау барысында да сіздерге берілген бағалау критерийі мен дескрипторды негізге алсаңыздар болады. Бағалау критерийі. Мәтіннен алынған сөздер мен сөз тіркестерін эмоционалды мәніне, көркемдік ерекшелігіне қарай сәйкестендіріңіз. Дескриптор. Сөздер мен сөз тіркестерінің мағыналық сипатын ажыратады. Эмоционалды мәнін түсіне отырып, мағынасына қарай бір-бірімен байланыстыра сәйкестендіреді. Орындаған жұмыстарыңызды жауап парағымен тексеріп көріңіз. Оқ бойындай озып келген. Тарлан көктің жүйріктігін ерекшелеуге байланысты қолданылған фразалық тіркес. Көзді ашып жұмғанша. Жетер арғынаты тауының ең шеті. Стильдік мақсатта қолданылған фразеологиялық сөз орамы. Жүзден асқан ұлы жырау. Данышпандықты танытатын тіркес. Сүттей аппақ киіз үйлер, кеңдік пен көркемдікті таныту мақсатындағы сөз орамы. Сабағымызды қорытындылай келе, бүгін біз сабақта фразеологизм, мақал-мәтелдердің эмоционалды мәнін, көркемдік ерекшеліктерін түсініп қолдандық. Ендіше үй тапсырмасы. Көп ойла, тез ойла әдісі арқылы мақалдар мен фразалық тіркестерді қолданып, сөйлемдер құрауға дағдылан. Жағасы жайлау, төбесі қыстау. Сезімтал адамға айтылған фразалық тіркес. Көш көлігімен, мал түлігімен қызықты. Ош еті мен бош еті ат шаптырым. Бұл тапсырманы орындау барысында да бағалау критерийі мен дескрипторды негізге аласыздар. Бағалау критерийі. Мақалдар мен фразалық тіркестерді қолданып, сөйлемдер құраңыз. Дескриптор. Мәтін мазмұнын негізге алады. Ұсынылған мақал мен фразалық тіркестердің мағынасын түсінеді, сөздікті қолданады. Сөйлемдер құрастырады. Сабағымыз аяқталды. Сәттілік тілеймін.